Қазақстан өз халқын электр энергиямен қамтуда импортқа көрші елдерге тәуелді болмауы тиіс. Биылғы жолдауында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осындай міндет қойды. Кегок ұлттық компаниясында жыл соңына дейін еліміздің батысы мен оңтүстігінде электр желілерінің өткізу қабілетін арттыратын қос жоба іске асырылмақшы. Бұл өз кезегінде Орал мен Маңғыстау арасындағы аймақта электр қуатын көбірек тасымалдауға мүмкіндік береді. Жобаға сәйкес 800 шақырымға созылатын жаңа желілердің құрылысы жоспарланған. Бұл батыс өңірдегі станциялар мен қара табанды жалғайтын болады. Сондай-ақ Шу, Жамбыл, Шымкент бағытында жаңа электр магистральдар салынбақшы. Оның құрылысы биыл басталып 2027 жылға дейін қолданысқа берілуі тиіс. Реконструкция воздушных линий. Үш магистральды электрлі желіде атап айтқанда Ақтөбе, Батыс және Сарыбайда жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Осылайша әбден тозған жөндеуді талап ететін желілерді жаңартпақшымыз. Жыл соңына дейін жоспарымыз орындалады деп отырмыз.